Tonguyuk jırdın tınığı Jumekken aqın kazak poeziyasının biyik ölşemi. Jumekkennin jüz öleñi Respublikalık biregei jobası köptün köñilinen şıgıp koldauğa ie boldı. İgi bastamağa jol salgan sırşıl aqındı nasihattap jürgen kalamger Almas Ahmetbek Atrau arnasının media studiyasına gelip tilşilermen tildesti. Жумекен ұлт ақыны тереңнен толғап жүректі қозғап жазған тұңғиық ақын. Қазақ жерінде жампоз ақын шығармашылығы Жумекеннің жүз өлең жобасы арқылы кеңінен насихатталуда. Ондағы мақсат ақынның көркем өлеңдерін біліп, сезіп, түсініп оқу дейді Алмас Ахметбекұлы. Яғни тіліміздің көркем құбылыспен терең түйсіктерге дейін бейнелей алатын сұлу қасиетін талдау мен насихаттау. Ұлттың рухын көтеруге Жумекен жырлар еңбек етеді. Ұлттық идеалды көтеруге, ұлттық болмысты табуға Жумекен жырлары еңбек етеді. Ұлт тілінің керемет көркемдігіне, ұлт тілінің сұлулығына, ұлт тілінің соншама шебер бейнелеу қабілетіне Жумекен жырлары еңбек етеді. Біз Жумекенге сол үшін талпынамыз. Жумекенді сол үшін жұртқа жеткізгіміз келеді. Жумекен жырлары философиялық иірімдерге терең толғаныстарға толы. Қазақ әдебиетіне құбылыс боп келген ақын замандастарының ол ойлы ақын деуі де сол себепті шығар. Поэзия белгілі бір уақыттың жемісі болса, ал Жумекеннің жыры тереңіне бойлайтын келер ұрпақтың ғана жемісі деді Алмас Ахметбекұлы. Бәрін беререң жалғыз сөзім үшін сен о дариғай мен жазған бір өлеңге түсінсең деп. Бүкіл шығармасын бүкіл айтар ойын барлық мақсатын өлеңге салып халыққа жолдап кеткен ақын. Биыл Жумекен Нәжімеденовке туғанына 85 жыл толды. Міне 10 күннен кейін 28 қарашада Жумекеннің туған күні. 85-ке толар еді тірі болса. 85-те жүр ғой талай ақын жазушылар. Жумекен қазақ поэзиясына ерекше құбылса келген ақын. Зиялы қауым жоғары бағалаған қаламгердің шығармалары ешкімге ұқсамайтын жазу шеберлігімен ерекшеленеді. Ақынның жырларын оқырман түсініп қана емес, түйсініп оқу қажет дейді Алмас ақын. Осы орайда мәдениет қайраткері тұңғиық ақынның жырынан бір өлеңді де шабыттана оқыды. Бір жымиған сәтімді өткізерең той етіп, бір күрсінген сәтімді көтеререң ой етіп. Бәрін беререң жалғыз сөзім үшін сен, о дариғай мен жазған бір өлеңге түсінсең. Жұмекеннің сөзі. Жұрттың құйығының поэзиясы оқырманымен әркез бірге жасап келеді. Асыл сөз іздеп жыр аспанында оқшау ойлары найзағайда жарқылдаған дарынды қаламгер мәңгі өлмес өлеңдерімен өзіне алтыннан да құнды. Айта кетейік, Байрақ Кизат Барталы шайыр өлеңдерін сүйіп оқитын оқырмандар мен оның бір өлеңіне талдау жасалған мақалаларын жолдай алады.